Түркістан облысындағы бұқаралық спорттың даму деңгейі қандай? Мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жұмсалған қыруар қаражат өзін ақтап жатыр ма? Мәселен, 5 жыл ішінде Түлкібасқа 161 миллион теңге бөлінсе, Төлеби, Шардара, Түркістан, Сайрамға 285 миллион теңгеге дейін қаржы қаралған. Көп санды цифрлар санға мәлде сапаға жұмыс істеді ме? Бұл мәселе облыстық мәслихаттың 3-ші сессиясында қаралды. Түркістан облыстық мәслихатының 3-ші сессиясы Семей орманында өртке оранған азаматтарды еске алу үнсіздігімен басталды. 8-ші шақырылым депутаттарының кезекті жиынында 5 мәселе қаралды. Соның ең негізгісі мемлекеттік жекешелік әріптестік жобалары бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу. Бұл бойынша дене шынықтыру және спорт басқармасы 5 жыл ішіндегі сәтті іске асқан жобаларды атады. Шардара қаласында жекпе-жек және күш қолданатын спорт түрлері бойынша армрестлинг, пауэрлифтинг, гир спорт, ауыр атлетика, балалар жасөспірімдер спорт мектебін ұйымдастырумен 2018-2023 жылдары 269 миллион 720 мың теңге қаражат бағытталған. Түлкібас ауданы Тұрар Рысқұлов ауылындағы жас талап спорт клубының 2018-2023 жылдары 161 миллион 195 мың теңге қаралып, жас талап спорт клубы 75 облысы және республикалық жарыстарға қатысып, нәтижесінде 54 алтын, 52 күміс және 64 қола медальға қол жеткізген. Леңгір қаласында 235 миллион 449 мың теңге қаражат бағытталған. Ол жерде 384 спортшы мен 8 жаттықтырушы жұмыс жасады. Қарасу спорт клубы бұл да 2018-2023 жылдар арасында 285 миллион 274 мың теңге қаралып, 600-ге жуық балалар мен жасөспірімдер мен 20 жаттықтырушы жұмыс жасады. Аталған мекеменің спортшылар 165 облысы және республикалық жарыстарға қатысып, нәтижесінде 55 алтын, 48 күміс және 38 қола медальға қол жеткізіп, клубта дамытылған еркін күресінен 2 спортшы, бокстан 5 спортшы, грек-рим күресінен 5 спортшы Қазақстан Республикасының чемпионы атанды. Түркістан қаласы бойынша Астана спорт сауықтыру кешенінде 2018-2023 жылдары 251 миллион 72 мың теңге қаралған. Өңірдің 5 ауданында жүргізілген жобаға 16 спорт түрінен 2016 бала қатысуда. 556 спортшы облыстық және республикалық деңгейдегі спорттық шараларға қатысқан. Жетістіктерді саралап шыққан басшы мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында 5 жобаға қатысып жатқан ұйымдардың жұмысын тағы 5 жылға ұзартуға келісім сұрады. Ал депутаттар аталған аудандардан бөлек елді мекендерде орталықтан алыс жатқан ауылдардағы бұқаралық спортты дамыту бойынша сұрақ қойды. Бізде 21 жылы февраль айында ауданда 50 балалар мен жасөспірімдер спорт мектептері осы спорт басқармасына кеп қосылған. Ол жылы 21 жылы кеп қосылған кезінде аудандағы балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерінің 169 статья бойынша, сапар бойынша 500 мыңнан 1 миллион 700 миллионға дейін болып келген. 22 жылы олардың жетістіктеріне қарап, бала санына қарап, 22 жылы 10 миллионға дейін әр балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің іс сапарына ақша қосылды. Және де жаттықтырушылар бойынша келетін болсақ, республикадан және де қазіргі өзіміздің
бюджеттен жаттықтырушылардың қазіргі әр істеген жұмысына алған процентін 100% айлық қосылды. Балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерінің іс сапарының өзі 20 миллионға дейін көтерілді. Мемлекеттік жекешелік әріптестік бойынша адами әлеуетті дамыту басқармасы мектептерге дабыл батырмасын қосу бойынша қолдау сұрады. Облыс әкімдігінің аппарат басшысы Түркістан облысының құрметті азамат атағын беру бойынша 17 азаматты олардың еңбегі, біліктілігімен таныстырды. Әкім Дархан Сатыбалды 5 жылдықта орталықты жаңғырттық, Түркістанның келбетін қалыптастырдық. Ендігі күшті ауылға жұмсауымыз керек деп нақты бағыттарға тоқталды. Бұл мәселесі бойынша оны сіздер де қатысу керек, сіздер де қарау керексіздер. Өйткені әртүрлі жағдай болады. Біз өз тарапымыздан міндеттерімізді орындаймыз, бірақ әртүрлі мердігер болады. Кейбір жерлерде мен естіп, ГЧП бойынша газ мәселесі істелген, бірақ сол соңына дейін сапасыз жетпей қалған жағдайлар да бар. Оны әрбір ауданға қарап, қай жерде ана Төле биде деп атма, Төле биде ауданы және Төле бидің депутаттары сіздер де қарап отырсаңыздар соның сапасын. Жалпы 5 жылда өздеріңіз білесіздер бір облысымыз танымал болып, өзінің экономикасы қалыптасып, Түркістан қаласы өз келбеті пайда болып, қазір көптеген іс-шаралар, республикалық іс-шаралар біздің қаламызда өтіп жатыр. Бізде мынау Түркістанда инженерлік жүйелерін және де көпқабатты үйлерді бір-екі әлеуметтік нысандар бар, соларды аяқтасақ, сонымен қаламыз толығымен былай жетіп жатыр десек болады. Олардың ары қарай өзіміздің жоспарға сәйкес мынау кәсіпкерлер салатын болады, тағы да мемлекет бюджеттен береміз, оны жүйелі түрде атқарып отырамыз. Енді кезекте бізде ауылға қарайтын уақыт келді. Мен өзім де осыдан алдын айтып жүргем, 5 жыл бойы шын айтсақ жасыратын ештеме жоқ, ауылды тастап қойдық. Ауылға барған кезде мен уже қазір тағайындалғаннан бері мен бір 60-шы рет пе ауылға шықтым. Ауылға көңіл бөлу керек, өйткені бізде Арыс қаласын қала деген атамасақ былай 90% ауылда тұрады ғой енді. Олардың да жағдайын жасау керек. Сол себептен бағана көтеріп отқан мәселелердің бәрі орынды, бірақ бәріне бізде қаржы жете бермейді. Бәріне оған атсалысу керек. Жалпы сессия жұмысында қаралған мәселелер бойынша мәслихат депутаттары тиісті шешім қабылдады. Сессия соңында облыс басшысы көтерілген ұсыныстарға пікір білдіріп, қолдаған депутаттарға алғыс білдірді. Өңірді дамытуда жүйелі жұмысты тоқтатпауды тапсырды. Арайлым Әпсағат, Ғалымжан Ерназаров, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.